Тамыздың 15-і археологтардың кәсіби мерекесі. Солтүстік Қазақстандық археологиялық экспедицияның құрылғанына биыл 47 жыл толып отыр. Зерттеушілер осы уақыт аралығында қойнауы қазынаға толы теріскей өңірінен 1,5 миллионнан астам жәдігер тапқан. Археологтар күнінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде осы сала бойынша тынымсыз еңбектеніп жүрген мамандармен Бақсат Уақасов жүздесті. Тарих ғылымдарының кандидаты Анатолий Плешаков Солтүстік Қазақстандық археологиялық экспедиция құрамында 1967 жылдан бері жұмыс істейді. Бүгінге дейін ол өзге зерттеушілермен бірігіп талай құнды жәдігер тапқан. Олардың саны 1,5 миллионнан асады. Бұл байлықты облыстық тарихи өлкетану мұражайынан кездестіруге болады. Өңір археологтары ашқан жаңалықтардың ішінде Айыртау ауданындағы Ботай қонысы ерекше, дейді ғалым Анатолий Плешаков. Поселение Ботай было найдено. Ботай мәдениетін жергілікті археологтар 80 жылдар ашқан болатын. Қонысы зерттекелер жабайы жылқының ең алғаш осы жерде қолға үйретілгендігі анықталып отыр. Қойнауында мол дүниенің жатқан анық. Тіпті қазірдің өзінде бұл маң әлі толықтай зерттеліп болған жоқ. Археологтар зерттеу жұмыстарына студенттер мен мектеп оқушыларын да баулиды. Олар жаз бойы Қызылжар ауданындағы Далматов ауылынан 1,5 шақырым жерде ашық аспан астында орналасқан қалашықты қайта қалпына келтірумен айналысқан. Біздің топ Далматова селосының маңында өткен зерттеу жұмыстарынан жуырда ғана оралды. Онда сақ тайпасының өмір сүрген жері анықталды. Сондай ақ олардың күнделікті тұрмыста пайдаланған ыдыс аяқтары мен сақ тайпасы көсемдерінің ұрыста және аң аулауда қолданған қару жарақтары табылды. Биылғы экспедиция кезінде табылған тарихи жәдігерлер осында жайғастырылған. Біразы қайта қалпына келтірілсе, кейбірін әлі өңдеу қажет. Дені құш құмыралар мен ыдыс аяқ құрал саймандар. Бұл тарихи заттарды жинау кезінде біраз қиындықтар туындады. Өйткені олардың әрбірін кішкентай бөлшектерден құрастырып шықтық. Оқушылар мен студенттерді қайта қалпына келтірілген заттар қызықтырған соншалықты, олар тіпті көне заттардың көшірмесін жасап шығарады. Жергілікті археологтар қазба жұмыстарын көрші ресейдің мамандарымен бірлесіп жүргізіп, жиі тәжірибе алмасып тұрады. Бақсат Уақасов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.